Жалғастырамыз. Елімізде 2015 жылдан бастап жаңа қылмыстық кодекс күшіне енбек. 1997 жылы қабылданған қазіргі қолданыстағы қылмыстық кодексті жаңартуға не түрткі болды? Қылмыстық атқару саласына жаңа қылмыстық кодекс қандай жаңалық ала келмек? Осы және өзге де сауалдарға тілшіміз жауап іздеп көрді. Қазір қолданыстағы қылмыстық кодекс 1997 жылы қабылданған. Одан бері заман өзгерді, заң да өзгерді. Төрт айдан кейін күшіне енетін жаңа қылмыстық кодексте көзделген көп дүниенің бірі аяғын шалыс басқандарды енді шартты жазаға тарта бермей қоғамдық жұмыстарға жегу мәселесі көтеріліп отыр. Қадағалаушы орган мен қылмыстық атқару жүйесі саласында жаңа лауазым иелері пайда болмақ. Себебі сотталған азаматтар елімізде көбеймесе кемімей отыр. Қылмыстық кодексі бойынша қылмыстық кодекс департаментіне қазіргі таңда 400 мекемесі, бір қоныс қылғаны және бір тергеуізатор бар. Сонымен бірге қалалық аудандық 17 қылмыстық атқару инспекциясы бар. Аталған мекемелерде қазіргі таңда 5900-ге жуық сотталғандар жазасын өтеп жатыр. Былтыр болса 5695 адамды жазасын өтеген. Яғни былтырмен салыстырғанда қазір 300 адамды артық жазасын өтеп отыр. Көңілі жетім азаматтардың жегенін жазыпсың деп сөкпесеңіз есептеп көрелік. Бір жазасын өтеуші күніне 335 теңгенің тамағын жейді. Жылына 122 мың теңгенің асын ішет, 45 мың теңгенің киімін киеді. Сонда бір азаматты күтіп бағу үшін бюджеттен 167 мың теңге бөлу керек. Сондықтан да жаңа қылмыстық кодексте балама жаза түрлері енгізіліп отыр. Қазіргі қабылданып отырған жаңа қылмыстық атқару кодекс торын ары бетіндегі жазаны өтеу жаңа арнайы контингенттердің санын азайту негізгі мақсат сол. Сосын жаңа балама жаза түрлеріне қатысты сотталғандардың санын көбейтуден қолданысқа мысалы оларды басшылық бас бостандығынан айыру жазасына емес алдағы уақытта жаңа қоғамына ошаламай жаза түрлеріне соттау сияқты шешімдер қабылданады. Тағы бір жаңалық, енді жаңа қылмыстық кодекс бойынша қылмыскерге айыпты прокуратура тағады. Жаңа қылмыстық кодекс құқық қорғау саласының қызметкерлерін қағазбастылықтан құтқарып, жұмысын жүйелендіреді. Жеңілдетеді деп отыр мамандар. Нұрлан Әлімбаев, Әли Мәлік, Бағдәулет Разақ, оңтүстік ақпарат.